Қазақстанда 22 жылдан бері жинақтаушы зейнетақы жүйесі жұмыс істеп келеді. Яғни жұмыспен қамтылған азаматтар болашақ зейнетақысы үшін қорға ай сайын жарна аударады. Ал зейнетке шыққанға дейін қордағы ақшаңыз қаншалықты көп болса, зейнетақыңыз да соншалықты қомақты болады. Сонымен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына аударылатын жарна түрлері мен жеке шотқа тез қар жинау үшін не істеу керек екенін зейнеткезет жобасының жүргізушісі Лимара Салих айтып бермек. Лимара, сөз өзіңізде. Армысыздар, еліміздегі жинақтаушы зейнетақы жүйесінде жарнаның үш түрі қарастырылған. Олар міндетті зейнетақы жарнасы, міндетті кәсіптік зейнетақы жарнасы және ерікті зейнетақы жарнасы. Жарнаның бұл үш түрі де зейнетке шыққан адамның жылдар бойы жинаған ақшасын алу үшін аударылады. Алайда екінің бірінің қорға аударылатын жарналардың құрылымы жағынан ерекшеленетінін біле бермейтіні белгілі. Сонымен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорға сіз бен біз аударатын жарналардың айырмашылығы неде? Думан жеке компаниялардың бірінде заңгер болып жұмыс істейді. Оның жалақысы 250 мың теңге. Еңбекақысының 10%, яғни 25 мың теңге, ай сайын бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы жеке шотына түсіп тұрады. Бұл міндетті зейнетақы жарнасы деп аталады. Ал Думанның досы Рауан мұнайшы. Оның айлығы 350 мың теңге. Ай сайын аударылатын 10%-дан бөлек Рауанның зейнетақы шотына қосымша ақша түсіп тұрады. Зиянды кәсіпорында істеген үшін жұмыс беруші Рауанның жалақысының 5%-ын өз қалтасынан төлейді. Осы 5% міндетті кәсіптік зейнетақы жарнасы болып есептеледі. Думанның анасы Гүлнар апай дәрігер. Оның міндетті зейнетақы жарнасы 20 мың теңге. Гүлнар апай зейнетке шыққанда көбірек ақша алу үшін міндетті зейнетақы жарнасынан бөлек шотына ерікті түрде ақша салуды әдетке айналдырған. Ол ерікті зейнетақы жарнасы деп аталады. Міндетті зейнетақы жарнасын салу қиын емес. Мәселен, жұмыс беруші қызметкердің жалақысынан ұсталатын 10% ақшаны оның жеке зейнетақы шотына аударады. Және ол өз кезегінде үнемі бақылау жүргізіп, ақшаның түскенін қадағалап отыруы қажет. Ал ерікті түрде жасалатын ақша аударымында қаржының мөлшері де салынатын уақыт жиілігі де салымшының өзіне байланысты. Бірақ салымшы алдымен зейнетақы қорының бөлімшесіне келіп, келісімшарт жасасу керек. Ерікті түрде аударылатын жарнаның қолайлылығы сол, оны салымшы өзінің де өзгенің де шотына сала алады. Мәселен, салымшы өз туысы үшін, ал компания өз қызметкер үшін төлей алады. Жеке тұлғаларға келісім шарт жасау үшін тек жеке куәлігі болса жеткілікті. Ал заңды тұлғаларға бірқатар құжаттар қажет болады. Құжаттар тізімі қордың ресми сайтында көрсетілген. Ал міндетті кәсіптік зейнетақы жарнасы өзгесіне қарағанда күрделірек. Бізбен байланыста осы мәселе туралы сұрақтар бар Жарас Нұғманов. Жақындағына құрылыс материалдарын шығаратын компанияға жұмыс орналасқан Жарас сауалдарын бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамының Алматы қаласындағы филиалының бөлім бастығы Гүлнұр Ағайдароваға қоймақшы. Сәлеметсіз бе, Жарас? Қайырлы кеш. Мен құрылыс материалдарын шығаратын компанияға ағаш кесуші орналастым. Компания басшылығы маған міндетті кәсіптік зейнетақы жарнасын аудару үшін істеу керек. Сіз және жұмыс берушіңіз қордың enpf.kz сайтында орналасқан зейнетақы қорының ішкі құжаттарымен бекітілген форма бойынша міндетті кәсіптік зейнетақы жарнасы есебінен жеке зейнетақы шотын ашу туралы өтінішке қол қою жолымен келісім шартқа отырасыз. Содан кейін азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясынан электрондық хабарлама күтесіз. Егер бұрынғы жасалған келісім шартыңыз болса, сіз және жаңа жұмыс берушіңіз қордың enpf.kz сайтында орналасқан зейнетақы қорының ішкі құжаттарымен бекітілген форма бойынша келісім шартқа қосылу туралы өтінішке қол қоясыз. Мұндай жағдайда міндетті кәсіптік зейнетақы жарнасы есебінен жаңа шот ашылмайды. Гүлнұр Көшерқұлқызы, салымшы бірыңғай жиынтық төлемді қалай төлейді және оның қандай тиімді жақтары бар? Толығырақ ақпарат берсеңіз. Бірыңғай жиынтық төлем төлеу өзін өзі жұмыспен қамтитын азаматтарға міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысуға мүмкіндік береді. Осы арқылы ол еңбек ету қабілетінен, жұмысынан, асыраушысынан айырылғанда, жүктілік және босану кезінде, бала асырап алғанда әлеуметтік төлемдер алуға, сондай-ақ зейнетақы төлемдерін аударуға, зейнетақы жүйесіне қатынасу өтіліне байланысты базалық зейнетақы төлемдерін алуға қол жеткізеді. Сонымен бірге, бірыңғай жиынтық төлем төлеу арқылы азаматтар еңбек өтілі мен мемлекеттен алынатын базалық зейнетақы мөлшерін көбейте алады. Алайда айта кететін нәрсе,
бірыңғай жиынтық төлем мөлшері аз болғандықтан, болашақта қомақты зейнетақы төлемдеріне қол жеткізем деп күтуге болмайды. Сондықтан мен қосымша негізде ерікті зейнетақы жарналарын аударуға кеңес берген болар едім. Жауабыңызға рахмет. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорға аударылатын жарналардың түрі осындай болды. Эфирде келесі кездескенше.